Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студияда Мөлдір Доспаева. Маңғыстауда құмды дауыл соғып тұр. Ауа райының қолайсыздығына байланысты Доссор Ақтау бағытындағы Шетпе-Жетібай учаскісі жабылды. Бұл туралы Қазавтожол хабарлады. Көлік қозғалысына шектеу Елорда уақытымен сағат 13:30 шамасында енгізілген. Мамандардың айтуынша, дауыл кесірінен жолды көру мүмкін емес, сондықтан бұл бағытта алыс сапарға шықпауға шақырады. Оқыс жағдайға тап болсаңыз, 14:03 байланыс желісі арқылы колл орталыққа хабарласуға болады. Шығыс Қазақстанда екі орман өртеніп жатыр. Құлынжы табиғи қорығының аумағында тілсіз жау 100 гектарда жерді шарпыған. Өрттің тез таралуына ауа райының қолайсыздығы әсер еткен. Мұнда екпіні секундына 7 метрге жететін жел соғып тұр. Сондай-ақ Асу Бұлақ орман шаруашылығының аумағында да 50 гектарда жерді жалын шарпыған. Тілсіз жаумен күреске Ми-8 тікұшағы жұмылдырылды. Жергілікті төтенше жағдайлар департаментімен хабарлауынша, елді мекендер мен ауыл аймаққа төнген қауіп жоқ. Өрт сөндіруге Шығыс Қазақстан облысының төтенше жағдайлары, жергілікті атқарушы органдар мен орманшылар жұмылдырылған. Бұл жерде барлығы 50 адам мен 9 техника жұмыс істеуде. Өрт сөндіруді құсаққан желмен жақын маңда судың болмауы қиындатуда. Екінші учаске бұл Асубұлақ орманшылығының аумағында. Бұл жерде 149 адам мен 28 техника жұмыс істеуде. Өскеменнен осы жерге көмекке бару үшін екі суағары бар тікұшақ жұмылдырылған. Ақшта да өрт. Нью-Мексика штатында орман өрті дес бермей тұр. Сәуірдің бас кезінде тұтанған жалын Лас-Вегас қаласына жақындап қалды. Мора жазығындағы мыңнан аса тұрғын қауіпсіз жерге көшірілгелі жатыр. Тілсіз жаумен жүздеген өрт сөндіруші күресіп жатыр, алайда мамандар оны сөндіруге жел кедергі келтіріп отырғанын айтады. Қазірге дейін қызыл жалын 40 мың гектар жерді күлге айналдырған. Ал Канзас штатында алапат құйын салдарын жою жұмыстар жүріп жатыр. Демалыс күндері мұнда торнадо ойран салып бұршақ жауған. Штаттың кей ауданында төтенше жағдай жарияланды. Құрбандар жоқ, 4 адам жарақат алған. Инфрақұрылым нысандарына да зақым келді. 400 үй жермен жексен болды. 15 мың тұрғын жарықсыз қалды. Қазір билік материалдық шығын көлемін есептеп жатыр. Грузия астанасы Тбилисиде толассыз жаңбыр жауып, су тасқыны жүрді. Табиғат апатынан қаланың кей аудандарында тұрғын үйлер мен дүкендерді су басып, бірқатар жол су астында қалған. Салдарынан көлік қатынасы іркіліп, кептеліс пайда болды. Қазір коммуналдық қызметтер тасқынның салдарымен күресіп жатыр. Сондай-ақ Грузияның Дманиси қаласына жақын жерде 5,3 балдық жер сілкінісі болды. Бұл туралы осы елдің сейсмикалық бақылау ұлттық орталығы хабарлады. Жапа шеккендер мен қираған ғимараттар туралы әзірге ақпарат жоқ. Парижде 1 мамыр шерулері негізінен бейбіт өткенмен кей аудандардағы шаралар соңы полициямен қақтығыс құласты. Бұзақылар дүкендер мен банк бөлімшелерін талқандап қоқыс жәшіктерін өртеді. Полицияның хабарлауынша тәртіпсіздікті шерушілер арасындағы радикалды топтар ұйымдастырған. Қара киім киген бұзақылар бейбіт шерушілерден бөлініп, полицияға тас пен шөлмек лақтырып, жолындағыларын қиратуға көшкен. Тәртіп сақшылары көзді жасаурататын газ шашып, күш қолдануына тура келген. 54 адам қамауға алынды. Украинаның Мариуполь қаласына Ресей әскерлері қоршап тұрған Азовстай зауытынан бейбіт тұрғындарды эвакуациялау жалғасып жатыр. Өткен жұма күні басталған шара Біріккен Ұлттар ұйымы мен Қызыл Крест ұйымының қатысуымен жүзеге асырылуда. Кеше тағы 50-ге жуық адам шығарылды. Оларда Украина әскерінің бақылауындағы Запорожьеге жеткізу қарастырылған. Киевтің мәлімдеуінше жалпы қазірге дейін зауыттан 100-ден аса бейбіт тұрғын шығарылған. Өткен аптада Біріккен Ұлттар ұйымының басшысы Антонио Гутерреш Мәскеуде президент Владимир Путинмен кездесіп, Мариупольден бейбіт тұрғындарды эвакуациялау туралы келісімге қол жеткізген еді. Уағдаластыққа сай Ресей күштері жақында 2 күндік тыныштық режимін жариялап, жасыл дәліз ашқан. Украина күштері бекінген зауытта 1000-ға жуық бейбіт тұрғын болуы мүмкін деген болжам бар.
Украина кеме жайларында 4,5 миллион тонна астық жиналып қалды. Қарулы қақтығысқа байланысты теңіз жолдары жабылғандықтан астықты өзге мемлекеттерге экспорттау мүмкін болмай тұр. Біріккен ұлттар ұйымының өкілдері мұның соңы жаһанды азық-түлік дағдарысын ушықтырып жіберу мүмкін деп отыр. Айта кетейік, Украина бидай мен жүгері өндіретін ең ірі елдердің бірі. Үндістандағы аптап ыстық салдары осы елдің өзінен бөлек Еуропа үшінде ауыр болғалы тұр. Украинадағы қарулы қақтығысқа байланысты кәрі құрлыққа астық тасымалы қиындаған. Еуропа елдері Үндістанға үміт артқан еді, алайда мұнда күннің ыстығы ауыл шаруашылығына кесірін тигізді. Салдарынан бидай, күріш пен қант экспорты қысқарған. Кейбір өңірде өзге мемлекеттерге жеткізілуі тиіс бидай 20%-ке аз жиналды. Аптап ыстықта жұмысшылар да ек салқабына шығудан бас тартып отыр. Білуімше, Украинадағы шиеленіс салдарынан әлемде астықтың жеткізілуі 30%-ке қысқарған. Түрлі есептеулер бойынша ауа райының қолайсыздығына байланысты биыл Үндістанда да түсім 10 миллион тоннаға аз болуы мүмкін. Жағдай одан бетер ушықса, ол көрсеткіш 2-2,5 есе жоғары болады деген болжам бар. Биыл Үндістанда көктемнің алғашқы айы 122 жылдық метеобақылау тарихындағы ең ыстық наурыз болып тіркелді. Сарапшылар бұл климаттың өзгеру екенін айтады. НАСА мәліметі бойынша өткен аптада елдің солтүстігінде ауа температурасы 46 градусты көрсеткен. Ыстыққа байланысты жұрт кондиционерді көп қосқандықтан электроэнергиясын өшіру жиіледі. Жапонияда халық арасында кеңінен танымал соба деп аталатын тағам, яғни қарақұмық кеспесі 10 жылда алғаш рет қымбаттаған. Оған инфляция мен сол Украинадағы ахуал әсер еткен көрінеді. Өйткені күншығыс елі қарақұмықтың 42%-ін ғана өзінде өндіреді, қалғанын сырттан экспорттайды. Импорттайды. Басым бөлігін Ресейден тасымалдайды. Қарулы қақтығыс пен санкциялардың кесірінен ресейлік шикізатты жеткізу қиындап, жергілікті дәмханалар тағамдарының бағасын көтеруге мәжбүр болған. Алдымен коронавирус, енді мына соғыс есімізді шығарды. Осының бәрі қашан бітеді екен. Басында індет ары етсе жарты жылғана жалғасатын шығар деп ойлаған едім. Бірақ аяқталар түрі жоқ. Түркияда ораза айтта қауіпсіздік күшейтілді. Елде 209 мың сақшы мен 110 мың жол полициясы қызмет атқарады. Күшейтілген режим 29 сәуір мен 9 мамыр аралығында жалғасады. Бүгінге дейін іздеудегі 1057 қашқын мен із-түзсіз жоғалған 18 азамат табылды. Айтқа байланысты әуежай, темір жол және автобус станцияларда кептеліс пайда болды. Түркияда ораза айт мейрамына байланысты жұрт 30 сәуір мен 5 мамыр аралығында демалады. Бұл күндерде қоғамдық көліктер мен мемлекеттік жолдар ақысыз қызмет көрсетеді. Ел жаңалықтары. Шымкенттік әуесқой автошабандоздардың жарысы жергілікті жұрттың мазасын алды. Саябақ маңына жиналатын көліктердің шуынан мезі болған түн тыныштығын ұмыттық дейді. Жүгенсіз жүргізушілерді әкімшілік айыппұлда тоқтатпайтын көрінеді. Аймақтағы әріптесім баяндайды. Шымкенттіктердің түн ұйқысы көше шуынан тыныш болмай тұр. Әр кеш сайын сауық ұйымдастыратындар мотоцикл мен автокөліктерінің қуатын тексеруге арнай жиылатын көрінеді. Ырғақты музыканың жаңғырығы мен көліктің экстремалды қозғалысын тұрғындардың түсірген видеосынан байқауға болады. Я сплю в берушах. Мен құлаққаппен ұйықтаймын, өйткені түніміз тыныш емес. Міне, көліктердің жарысы осындай ұйымдастырылады. Тіпті жол кедергілеріне қарамай айналып өтіп, 1 мамыр көшесінен Абай көшесіне дейін жарысып жүреді. Мотоцикл мен BMW көліктерін тізгіндегендер осылай күнде құтымызды қашырады. Осылайша көліктің тартысын таласқа салғандардың кесірінен көрші тұрғындар көшеге шығуға қорқып отыр. Оның үстіне жол жиегін қоқысқа толтырып, бос бөтелкелерін шашып кетеді екен. Полиция қызметкерлеріне қанша шағымданса да, бейберекетсіздікке тоқтан болмай тұр. Столько машин, особенно вечернее время. Әсіресе кешкі уақытта көлік көп. Олар бір-бірімен жарысқандықтан түнде көшеге шығуға қорқып қалдық. Даусы жаңғырған дыбыстар мен сигнал беріп, мәз болғандардан ұйқы жоқ бізге. Полиция қызметкерлері болса, жағдайды реттеу үшін көшеге бейнекамералар орнатып, учаскелік инспекторларды кезекшілікке қойыпты. Нәтижесінде осы уақытқа дейін 30 жүргізушіге хаттама толтырылып, айыппұл салынған.
Мы выставили наряды, кеше наряды. Біз учаскелік полиция инспекторларымен жол патрульдік полкының қызметкерлерін кезекшілікке қойдық. Сонда көшеге жедел басқару орталығынан бақылауға болатын бейне камералар орнатылған. Осылайша аумақтағы барлық тәртіп бұзушылық пен жол ережесін бұзғандарды тіркеп, әкімшілік жазаға тарту қарастырылған. Алайда айыппұлға айылын тыймаған жүргізушілерді тоқтату үшін тұрғындар полициялық бекет орнатуды сұрап отыр. Сонда ғана жағдайды бақылауда ұстап, тәулік бойы қадағалауға болады дейді. Шымкенттен Нұрсұлтан Мұхамеджан, Самат Нағашбекұлы, Хабар 24. Шығыс Қазақстан облысы Үржар ауданының тұрғындары 6 айдан бері жүргізуші куәлігін ала алмай жүр. Ауданда емтихан тапсыратын автодромның болмауы жұртты әбігерге салды. Аталған құжатты алу үшін олар 500 шақырым жердегі облыс орталығына сабылады. Тілші материалында толығырақ. Ержанат Моралы жүргізуші куәлігін алғысы келеді. Алайда бірнеше айдан бері сенделіп жүргенін айтады. Оқуын аяқтағанмен ауданда тест тапсыралмайды. Қалаға қатынау қалтаны қағады. Права алудың машақаты халыққа да оңай емес, бұқара халыққа. Қаншама шақырым жол жүріп, о жаққа барып, егер де тестілеуден өте алмаса, екі күн пәтер жалдап тұру керек. Жолдың азабы көрдің азабымен бірдей дейді қазақ. Сол себепті билік басындағылар права алуды, осында тестілеуді осынан тапсыруға мүмкіндік берсекен дейміз. Тұрғындар қалаға сабылып шаршағанын айтады. Ауданда автоцон ашылғанын қалайды. Осы шағымдарын президентке де жазған. Қалаға бару өте жол арақашықтығы өте ұзақ. Біздің әйел адам болғаннан кейін біздің бала шағамыз бар, отбасымыз бар дегенде, ол барғанымен қалаға бір күнде бітетін шаруа емес. Өзіміздің ауданымызға автосоның ашылғаны өте қажет. Оқып бітірген балалар где-то 500-дей бала емтихан тапсырмай жүрген. Не Семейге, не Семей Өскеменге барып тапсыру керек. Семей мен Өскеменнің арақашықтығы 500-550 шақырым жер. Біріншіден жол шығыны әркімнің қалтасын көтере бермейді. Біздің жақта тек қана бұрын теорияны тапсырғанымен практиканы или сол жақтан қаладан келіп қабылдайтын. Сол практика қабылдайтын емтихан жоқ, екеуі бір жерде болу керек дейді. А қаладағы практика қабылдайтын мамандар, курсанттар жиналатын болса, келіп мезгілімен қабылдап отыруға дайын. Лицензия берілмей отыр. Сол жағынан біз президентке аппаратқа да жаздық. 80 мың халқы бар ауданда көлік жүргізуді үйрететін мектеп бар. Тұрғындар білім алғанмен автодром жоқтығынан әрі қарай әбігерге түседі. Халыққа қызмет көрсету орталығы да автодромның жоқтығынан жүргізуші куәлігіне өтініш қабылдауды тоқтатқан. Қазіргі таңда бізде аудан көлемінде 500-дей адам, өзі жалғыз біздің автошколадан бітірген 2 жылда жиналып қалған 500-дей адам ала алмай жүр. Және де қаладан басқа да колледжден жан жақтан бітіріп жатқан балалар барлығы ала алмай жүр. Аудан үлкен болғандықтан бізге мына халыққа қызмет көрсету орталығынан автодром және сол жерден емтихан қабылдаған дұрыс деп ойлаймын. Өйткені бұл бүгінгі күнде басты мәселе болып тұр. Бұл шара уақытша болып табылады. Өйткені бүгінгі күні теориялық емтихан тапсыру үшін жаңа ақпаратты жүйелер енгізіледі деп жоспарлануда. Айта кетейік, ауданда автодром салу үшін 60 миллион теңге шамасында қаражат керек. Оның қашан бөлінетіні әлі белгісіз. Әсем Өтешова, Әйгерім Ашықбаева, Міндет Өмірханов, Шығыс Қазақстан облысы, Хабар 24. Ақтөбенің іргесіндегі оңтүстік батыс екі елді мекен тұрғындары қоғамдық көліксіз қалды. Ауылдағы бірнеше көшенің жолы қар суынан ойылып кеткен, сондықтан елді мекеннің ішіне автобус кірмейді. Қалаға баратын тұрғындар ауыл шетіндегі аялдамаға келтінеді. Бұл мәселені осыдан екі апта бұрын біздің тілшілеріміз көтерген еді, бірақ содан бері ештеңе өзгермеді. Ал жауапты мекеменің өкілдері әзірге құр уәдемен келеді. Шенеуніктердің сөзінен шаршаған жергілікті тұрғындар кезекті мәрте жиналып шағымдарын жеткізді. Салынғанына 10 жылдан асқан жолдарды толық жаңартып, тезірек автобус жіберулерін талап етті. Мына факты ештеңе істелмей жатыр. Мен айтып едім, хотя ямы үшін работаны жасап беріңдер. Құрманғазы мен Қазақи концентральный, мына Петек қырдың басында. Сол енді екі көшені істеп берсе уақытша жүре тұруға болады ғой. Мына бала шаға бар, ана қырдың басындағы Қытай балдары бар, бірінші класс оқитын балдар бар, обал ғой, үлкен шалдары бар. Осыны қаншама мен жеті сайын барып айттым. Ай, құрабеш және. Ауылымыз тыныш, таза, бәрі жақсы. Тек осы автобустың проблемасы. Май автобус кіре алмайды. Остановкаға дейін екі құрғанда үш шақырым. Енді жас балдар бар, оқудың балдары бар. Қиын.
Енді қазіргі таңда уақытша бұл мәселені жабу үшін енді шебенкісін төсейміз, автобуста кіргізу үшін. Одан кейін қазір оның сметалық құжаттамаларын жасап, ары қарайта толықтай оның өзінің астындағы основания дейді, соны алдыртып барып жұмыстарын жасатуға қазір сейміз. Мәслихаттан, сессиядан ақша сұратуымыз керек. Сол жұмыстар ол осы жылдың соңына дейін жасап бітіруге тырысамыз. Ертең елордада жастар мен жасөспірімдер арасында грек-рим күресінен халықаралық турнир басталады. Олимпиада чемпионы Қазақстанның еңбек ері Жақсылық Үшкемпіровті еске алуға арналған жарысқа 5 мемлекеттің палуандары қатысады. 10 салмақ бойынша белдесетін жас спортшылардың дайындығы күшті, өйткені турнир Біріккен күрес әлемі халықаралық федерациясының күнтізбесіне сай ұйымдастырылады. Жарыс 3 күнге созылады, жеңімпаздарға медальдан бөлек қомақты қаражат бұйырады. Бес мемлекет ол Таджикистан, Иран, Өзбекстан, Қырғызстан, Қазақстан өзіміз мемлекетіміз қатысады. Енді жылдан жылға ойлайым, жаңағы басында айтып кеткендей жоспарлап отырмыз. Жалпы грек-рим емес, жаңағы еркін күрестен де сол кезде бір 10 мемлекетті қоссақ па деп отырмыз ендігі жылы. Әзірге осы, келесі эфирге жүздескенше.